Менің атым Азатхан Қонақбайұлы. Қазір Қазақстан Республикасының азаматымын. 2011 жылы 5 айдың 25 күні Қазақстан Республикасына көшіп келдім. Қытай Халық Республикасы Алтай аймағы Жеменей ауданы Қызылжар қыстағында 24 мың егістік жерімнің әр жылғы 2017'ten 2022 жылға дейін осы жерімнің май ақысын ала алмай одан бұрын әр жыл сайын алып тұрған. Қытай Халық Республикасының заңы бойынша бұл жерді 30 жылға қызылбасты құжатыменен құжаттандырылған. Осы заң бойынша жерімнің ақшасы маған беруге тиіседі. Осы 2017 жылдан бері қыстақ па, ауылдық па, әлде басқалар жағынан ба, талай рет арыз жаздым, бірақ ешкім тыңдаған жоқ. Сондықтан халықаралық кісілік ұйым комитетіне, халықаралық құқық қорғау комитетіне, Қазақстан Республикасының парламентіне, Қазақстан Республикасының президентіне, Қытай Халық Республикасының президентіне осы арзымды ұсынамын. Менің осы арзымды тыңдағаннан кейін сіздер және мен секілді қиналған адамдардың осы осындай жерінің ақшасын беруге шешім жасап берулеріңізді өтінемін. Деп Азатхан Қонақбайұлымын.